Біркен ұлттар ұйымының бұрынғы басшысы Пан Ги Мун Қазақстанның халықаралық аренадағы жұмысын жоғары бағалады. Бұл туралы ол Сеулде Корея Республикасындағы елшімізбен кездесуінде айтты. Саяси қайраткер президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ядролық қаруды таратпау жөніндегі бастамасын ерекше атап өтті. Кездесу барысында Бақыт Дүйсенбаев үкімет атынан Пан Ги Мунға Қазақстан тәуелсіздігіне арналған медалін ұсынды. Бұл мемлекеттік марапат еліміздің халықаралық ұйымдармен байланысын арттыру мақсатында берілді. Елші Пан Ги Мунды Астана экономикалық форумына қатысуға шақырды. Ол қазір Жаһандық жасыл өсім институтын басқарады. Ұйым Қазақстанмен ынтымақтастығын нығайтуды көздеп отыр. С господином Пан Ги Муном у нас очень хорошо. Пан Ги Мун мырзамен біз жақсы қарым-қатынастамыз. Ол халықаралық аренадағы бастамаларымызды әрқашан қолдайды. Былтыр Пан Ги Мун мырза қонақ ретінде Астана экономикалық форумына қатысып, елбасы президент Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесті. Биыл Астана экономикалық форумына қатысады деп үміттенеміз.